Қуандық Бешімбаевтың телефонын тексеру тағы да мүмкін болмады. Тіпті ұлттық қауіпсіздік комитеті мамандарының өзі оның құлпын аша алмаған. Бүгінгі сот отырысында экс-министрдің қорғаушысы Ерлан Ғазымжанов дәлел ретінде ұсынылған смартфонды тәуелсіз зерттеуді сұрады. Адвокаттың айтуынша, онда Қуандық Бешімбаевтың кінәсін жоққа шығаратын дәлелдер бар көрінеді. Сол себепті де сотталушы құрылғының құпия сөзін айтуға келіспейтінін жеткізді. Алайда бұған жәбірленуші тарап пен айыптау тарапы бір ауыздан қарсылық білдірді. Артынша судья бұл өтініш хатты қанағаттандырмады. Айыпталушы тараптың бұл өтініші қанағаттандырылмайды. Себебі тағы да еске саламын. Телефондағы деректердің тағылған айыпқа қатысты тұсы ғана зерттеліп қаралады. Телефон сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде заттай айғақ ретінде танылды. Бұл факты бойынша ұлттық қауіпсіздік комитеті зерделеу жұмыстарын жүргізді. Құрылғыда 6 таңбалы пароль коды орнатылған және қолда бар құралдар арқылы оны ашу мүмкін емес деген қорытынды шығарылды.